Selim Selim kuvanayık. Selim Selim bir koynayık. Aynalanın bere tamaşa. Birge oynap gönül deneyik. Selim Selim kuvanayık. Selim Selim bir koynayık. Oynayık şı. Dostluğumuz aşıramaz bizden. Şarlaymaz elimde. Dostum benim sen gelip görmağın. Dalay kızıqtı görmez birge. Sekirip de oynaymaz. Köngülden de şırkaymaz. Şügüremiz sekiremiz. Gel dostum kuvanayık. Selim dostum deymün men sağan. Kuvanam eger kelse. Көртүшкан мен панда казына 42-нчи бөлүм. Казыр келе жатырмын. Бул не? Ха? Кане? Ха? Бул не өзү? Эң акылды жана батыр жанга өзенге кел. Хо-хо, сен де алдың ба? Біз бір нәрсені іздеуіміз керек сияқты. Кім жіберді екен, а? Мен де білмеймін, тездетейік. Тян-тян, сен бе бізді шақырған? Жоқ, мен де осындай хат алдым. Осындасындар ма? Міне, мұндайды барлығына жіберген. Бірақ мұны кім жасауы мүмкін? Ол бізді не үшін мұнда шақырды? Анда қараңдар, ағаш құлап көпірге айналыпты. Мүмкін солай қарай жүру керек шығар, а? Өзеннің арғы жағында бір нәрсе бар сияқты. Аңызға сенсек, өзеннің арғы жағында қараусыз қалған ғимарат бар. Онда бір патшаның қиясы жасырылған дейді. Мүмкін онда бүкіл өмірімізге жететін азық-түлік жасырылған шығар. Сол жерге барғым келіп тұр. Мүмкін қасына жасырылған болар. Олай болса, мен ойланбастан барар едім. Өстерін қандай батырсыңдар. Бірақ аңыз бойынша ол жерде көптеген тұзақ құрылған және лабиринт бар. Ол жерге тек ең ақылды және ең батыл жан ғана бара алады. Көріп тұрғандарыңдай мен шақырту алған жоқпын. Мен сияқтыларға ондай хат жібермейді. Менің ақылымды тыңдасаңдар үйлеріңе қайтыңдар. Барыңдар. Түлкінің не айтқанын естідіңдер ме? Меніңше бізде үйге қайтқанымыз дұрыс. Солай емес пе? Ақылды және батыл. Бұл біз жайлы ғой. Жүр, бірге іздейміз. Кеттік. Не бопты? Соны да айтасыңдар ау. Мен де ештеңеден қорықпаймын. Мен де барам. Қорқатын ештеңе жоқ. Бамбук орманы. Және бамбук ағаш тура орналасқан. Мүмкін еш лабиринт жоқ шығар. Бамбук ағаштарынан басқа ештеңе жоқ. Тіпте қорқынышты емес. Ай, ай, ауырып кетті ғой. Қайта сол жерге келдік. О, таптым. Міне, мына жидектермен жүрген жерімізді белгілеп отырамыз. Мына жидектер маған жарасып тұр ма? Әрине, өте әдем болып кеттің. Сен біздің ханшайымсың. Ханшайым, алғашық. Біз соңнан ереміз. Менің шақырғанымды сезбей де қалды. Жасырынған жерге жету өте қауіпті. Олар маған сол жерге жетуге көмектеседі. Егер құнды зат табылса, міндетті түрде барлығы менікі болады. Жоспарым керемет, не деген ақылдымын. Жақсы ойлап таптым. Енді адаспаймыз. Неткен әдемі. Қараңдар. Ол менімен амандасып жатыр. Ой, байқа. Ой. Рахмет, хо-хо. Ол жыртқыш көл. Біз өте мұқият болуымыз керек, достар. Қазір тоқтаңдар. Көл. Болды.
дыбысқа мән береді екен. Көрт шыққан, тауып бараламыз ба? Бізді жеп қойып жүрмесін. Ай! Қорқпа, маған сен өлеріңе болады. Өттік! Қоян, тян-тян, жүріңдер! Біз мұндамыз. Тян-тян да, менімен бірге. Мен қалай ойламағанмын, бұл бәрінен оңай ғой. Ие! Ақымақтар, тамақтарын тастап кетті. Оқудан басқаларды еш қиындықсыз өтіп кетті. Ал, не істесем екен? Мұндайды білсем, ертелі достасып алар едім ғой. Бірақ мен де жылдаммын. Ой, ыстық сияқты. Қараңдар, мен жақсы жүгірем. Жақсы жүгіргенімнің арқасында келдім ау. Бұл су атқыштардың бір сыры бар сияқты. Олардың әрқайсының өз ырғағы бар. Мұндай жағдайда тұрғанда қалай өлең айта аласың? Иә, олардың өз ырғағы бар. Өз ырғақтары. Тыңдаңдар. Әр атылған судың өз дыбысы бар. Күйіп қалмасақ болғаны. Біз олардың ырғақтарына қарап, оңай өтіп кетеміз. Достар, қорықпаңдар. Еш қауіп жоқ. Абайлаңдар. Оп, оңай сияқты. Ай! Қазына мұнда екен ғой. Қараңдаршы. Мұнда келгеніміз бекер болмады. Қазынан таптық. Біз ең батыл әрі ең ақылды екенбіз. Бірақ бұл не? Жұмбақ. Тоқтаңдар. Сандық менікі. Түлкі, мұнда қайдан келдің? Осында жету үшін сендер маған көмектестіңдер. Хатты кім жіберді деп ойладыңдар? Бізді алдады. Қуанышқа орай әйтеуір аман біз. Бірақ түлкі, сен басыңды күйдіріп алыпсың. Барлығы сендердің кесірлеріңнен. Ештен әтпес. Бұл менікі. Өй, түлкі! Тоқта! Түлкі мұрса! Тоқтаңыз! Өй! Өй! Мұнда не бар екен? Бұл не? Бұл не? Алтын көміз жақұттар қайда? Бұл жай ғана бауыцы ғой. Я, бауыцы тәтті тоқаштың корольдік рецепті көрсетілген. Құпия осы болып тұр. Қазынаның иесі аспазшы сияқты. Сен сияқты. Онда осы рецептін алып үйге барайық. Лабиринттен біз қорықпаймыз. Жидектер арқылы жолды тез табамыз. Жидектер қайда? Жидектерді мен жеп қойыпты. Жидектерді мен жеп қойдым. Солда сөз болып па? Олар үйге қарай жол көрсететін еді. Енді не істейміз? Мына лабиринттан қалай шығамыз? Мына аспаздық рецептін іздеуге жұмсаған сонша күштен кейін мен жатқышаңмын. Лабиринттен шығудың жолын өздерің табыңдар. Мен ақылдымын, жолды өзім таба аламын. Не істейміз? Қақпанға түскен деген осы, енді мына жерден шыға алмаймыз. Қорықпаңдар, арқама мініңдер. Жоғарыда не бар екенін көрейік. Ал қане шығыңдар. Не көріп тұрсыңдар? Жол көріне ме? Айтсаңдар жөнді. Барлық жерде бамбук өсіп тұр. Ал енді көріне ме? Тағы да биіктей алсақ. Менің жоспарым бар. Жолды көріп тұрмын. Ай!
Шақтық! Шақтық! Алақай! Алақай! Шақтық! Шалақай! Қандай керемет! 250 грамм ұн. Жақсылап араластыру керек. О, дәмді сынай! Сонда аңыздың сыры неде? Ойын қызықты және пайдалы болған сияқты. Ол үшін түлкіге рахмет айту керек. Ол өзі лабиринттен шықты ма екен? Оның лабиринттен шыққанына сенімдімін. Әрине. Ол ақылды, ол еш қиындықсыз шығуы керек. Қайда барасыңдар? Түлкі де бауыцыдан дәм татсын. Иә. Түлкі, бауыцыдан дәм татыңыз. Менің қарным ашты. Дәмді бауыцы көз алдыма елестеп кетті ғой.